Сәлем достар, Көркемнің парақшасына қош келдіңіздер. Бүгін бізде Тока-Бока кедей өмір екінші бөлім. Бастамас бұрын лайк басып, тіркеліп, комментарий жазып кетуді ұмытпаңыздар. Ал ендеше біз көп созбай видеомызды бастайық. Тұрайын. Маған жұмысқа кету керек. Мен жұмысыма бару керек. Тамақтарды да істеп болдым. Мына жерде өте-өте қараңғы екен. Еще дым көрінбейді. Мына жерге қояйын. Фонарик бар емес пе? Соны жағайын. А то мына жер тастай қараңғы ғой. Егер свет бар, просто қыздарым оянып кете ма деп отырмын. Қыздарымды тұрғызайын. Қыздарым, тұрыңдар. Айша, тұра ғой. Жаным сол, тұра қойыңдар. Қыздарым. Ау, анашым, не болды? Тұра қойыңдар. Жарайды, жарайды. Мен төсектерді жинастырып тастайын. Жарайды, қызым, төсектерді жинастырып таста. Мінекей сендердің тамақтарың. О, жұмыртқа. Иә, қыздарым, жұмыртқа жейміз. Анашым, мен сізден бірдеңе сұрайын деп едім. Иә, сұра ғой, жаным Айша. Неге біз осы күні де жұмыртқа жейміз, басқа тамақ бізде жоқ па? Қызым, жай істейміз ғой. Жей берсеңші. Жарайды. Дәмді екен. Иә, анашы, өте-өте дәмді болыпты. Рахмет сізге. Қолыңыз дерт көрмесін. Рахмет, жандарым, қыздарым. Мен сіздер жуып тастайын. Жоқ, анашым, өзім де жуамын ғой. Қызым, сен сабағыңа кешігіп қалмайсың бе? Жоқ, анашым, кешікпеймін. Өзім ыдыстар жуа қоямын ғой. Жарайды, қызым, бара ғой. Жарайды. Анашым, үй салқын екен ғой. Иә, қызым, салқын. Анашым, мен келдім. О, қызым, келдің ба? Иә. Мына жерге қояйын, мына жерге қояйын. Да, қызым, сабағыңа дайындалдың ба? Иә, дайындалғам. Үйді сөндіріп кетейік, бәрін. Так, мына жерге, иә, бәрі дайын тұр. Жүр кеттік. Жүр кеттік, қыздарым. Жарайды. Сау болыңыз, анашым. Бетіңізден сүйдім. Жаным, мен де сені бетіңнен сүйдім. Сау болыңыз, әпке. Сау бол. Қызым, енді бізде жұмысқа барайық, жарай ме? Жарайды. Кеттік.